Армысыдар эфирде әлеует бағдарламасы студияда Назымда Өтәліғызы. Қазақстанның сыртқы сауда айналымындағы импорт көлемі 12,9% азайды. Бұл туралы статистика агенттігі хабарлайды. Биылғы жылдың қаңтар сәуірінде сыртқы сауда айналымы 41 миллиард 197 миллион ақш долларын құрап. Былтырғы жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 0,9% азайды. Оның ішінде экспорт 5,2% өсіп 29 миллиард 132 миллион ақш долларын құрады. Ал импорт 12,9% төмендеп 12 миллиард 65 миллион долларға жетті. Тұтыну бағаларының индексі биылғы жылдың мамыр айында өткен жылдың желтоқсанымен салыстырғанда 104,5% құрады. Қазақстан Даму банк 13 жыл ішінде ел экономикасына 6,4 миллиард ақш долларын құйды. Банк мемлекеттік үдемелі индустриалдық инновациялық даму бағдарламасында негізгі операторлардың бірі. Шикізаттық емес экономикаға қаржы салуды басым бағыт санайтын банк туризм ауыл шаруашылығы саласындағы болашағы бар жобаларды да қолдай алады. Қазақстан Даму банк жобалық әкімшілігінің басшысы Тимур Имашевтің айтуынша, берілген несиелердің 60%-ы Атырау, Павлодар облыстарындағы мұнай химия, мұнай өңдеу және металлургия саласының үлесіне тиеді. Банк негізінен инфрақұрылым нысандарын, өңдеу өнеркәсіп өндірістерін, экспортқа бағытталған өнім шығаратын орындарды қаржыландыруға бағытталған. Қазіргі таңда банк несие алушылармен тиімді байланыс тетіктерін қолға алды. Мәселен, несие алу үшін қажетті құжаттар көлемі 30, жобаларды қарау мерзімі 37%-ға қысқартылды. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорындағы зейнетақы жинақтарының сомасы 4,99 триллион теңге болды. Ал салымшыларының жеке шоттарының саны 9 миллион 865 мыңға жетті. Бұл туралы бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры акционерлік қоғамы басқарма төрағасы Долорес Медеушеева мәлімдеді. Оның айтуынша, 1 қаңтардан бастап енгізілген міндетті кәсіптік зейнетақы жарналары бойынша жарналардың сомасы 6,2 миллиард теңгеден асты. Жыл басынан бері міндетті кәсіптік зейнетақы жарналары бойынша 270 мыңнан астам шарт жасалды. Жұмыс беруші міндетті кәсіптік зейнетақы жарналарын қызметкердің ай сайынғы табысының 5% мөлшерінде төлейді. 1 сәуірден бастап зейнеткерлік жасқа жеткен салымшылар үшін зейнетақы төлемдерінің жылдық орташа мөлшері 28620-ға көбейді және 52,080 теңгені құрады. Жыл басынан бері қор тарапынан 31 миллиард теңгеден астам қаржы төленген, деді Медеушеева. Болашақта кез келген салымшы өзінің зейнетақы қорының жай-күйі мен инвестициялық табысы жайлы егов порталы арқылы немесе кез келген халыққа қызмет көрсету орталығынан біле алатын болады. Жыл басынан бері Астана жаңа қала арнайы экономикалық аймағында 27,4 миллиард теңге инвестиция игерілген. Астана жаңа қала арнайы экономикалық аймақтың басқарма басшысы Медер Маселов осылай деп мәлімдеді. Жалпы аймақ құрылғаннан бері 1,7 триллион теңге инвестиция тартылды. Астананың сол жағалауында 55 жоба жүзеге асырылды. Оларға 805 миллиард теңге инвестиция тартылып отыр. Барлық өндіріс ошақтары іске қосылғаннан кейін 7,5 мың шамасында жұмыс орны құрылады. Бүгінде кәсіпорындарда 2215 жұмыс орны бар. 2014 жылдың соңына дейін тағы 5 өндіріс ошағын іске қосу жоспарда бар. Сол кезде қосымша 400 жұмыс орны құрылады. Индустриалды парктің барлық өндіріс ошақтары іске қосылған жағдайда жыл сайын 300 миллиард теңгеге өнім шығарылады, деді басқарма басшысы Медер Маселов. Болашақта жұмыс берушілер есебінен демалуымыз мүмкін. Қазақстанда демалыс жолдамасы құнының жартысынан астамын жұмыс берушілерге төлету мүмкіндігі қарастырылды. Бұл туралы индустрия және жаңа технологиялар министрі Әсет Исекешев мәлімдеді. Оның айтуынша, жұмыс орындарында туристік сертификаттар ендіру мәселесі жан-жақты зерттелуде. Яғни осы сертификат арқылы жұмыс берушілердің есебінен демалыс жолдамасының көп бөлігі өтеледі. Азаматтар жолдама құнының 20-30, ең көбі 50% ғана төлейтін болады. Бұл қызметкерлерді сауықтыру үшін қажет және ішкі туризмді дамытуға серпін береді, деді Исекешев. Әзірге айтарымыз осы. Хабарымыздың электронды нұсқасын 24 кезет сайтынан көре аласыздар. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.